Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Жетісу арнасының эфирінде зерделі отбасы интеллектуалды ток-шоуы. Біз жарысымызды бастаймыз. Олай болса, бүгінгі сайысқа қатысушылармен таныс болайық. Исатай әулеті. Топтың жетекшісі әрі әкесі Дәурен Исатайұлы. Ал топтың анасы Гүлназ Шамшидинқызы. Топтың кішкентайы Абылай Дәуренұлы. Нөмір 11-ші орта мектептің 6-шы сынып оқушысы. Дүйсенбай әулеті. Топтың жетекшісі әрі әкесі Ержан Ғабиденұлы. Топтың анасы Кенжетай Бекенқызы. Ал топтың кішкентайы Кәусар Ержанқызы. Нөмір 21-ші орта мектептің 5-ші сынып оқушысы. Ал, құрметті сайысқа қатысушылар, енді сайыс болғаннан кейін топтың аты, топтың ұраны болады. Сіздерден бастасақ, сіздердің топтарыңыздың аты? Біздің топ Жетісу. Жетісу тобы. Ұрандарыңыз? Исатай, әулеті алға, ешқашан артта қалма. Бәрекелді. Ал, Жетісу тобына қарсылас топ, сіздердің топтарыңыздың аты? Жерұйық тобы. Жерұйық тобы. Ұрандарыңыз? Біріміз, бәріміз үшін, бәріміз, біріміз. Бәрекелді. Қошеметтеріңіз. Ал енді, құрметті сайысқа қатысушылар, сіздерге ойын ережесін таныстыра кетейін. Жалпы сайыс 5 кезеңнен тұрады. Бірінші кезең кім жүйрік деп аталады. Бұл жерде сіздерге 15 сұрақ қойылады. Егер жауапты біліп жатсақ, тетікшені басамыз. Қай топ бірінші басса, сол топ бірінші жауап береді. Дұрыс жауап бір ұпай болып есептелінеді. Ереже түсінікті ме? Олай болса, сайысымызды бастайық. Кім жүйрік? Кім жүйріктің бірінші сұрағы? Ақан серінің атын алысқа естіртіп даңқын әуелеткен. Сәйгүлігі. Бас. Я, жүйрік тобы. Сәйгүлік. Құлагер. Құлагер. Қошемет. Екінші сұрағымыз. Бірінші дүниежүзілік соғыс қай жылдары болды? 1914-ші, 1917-ші жылдар, 18-ші жылдар. Жылдар аралығында. Бәрекелді, қабылдаймыз. Ал енді үшінші сұрағымыз, селт еткізер дегеніміз не? Басақ. Жетісу тобы? Селт еткізер дегеніміз, сол шошу мағынасында келдірмейді ме? Шошу мағынасында, е? Біз толып тұрсақ болмайды. Солай ма сіздердің жауаптарыңыз? Мүмкін ойлануға 5 секундтарыңыз бар. Ойланасыздар. Сонда күттеген жағдайда естіген нәрседе. Жоқ-жоқ, бұл салт дәстүр. Жақсы, мүмкіндік берейік па? Берейік. Бұл қазақтың салт дәстүрі деп ойлаймын. Ана жастар үйленген кезде бір ас қойтын беріледі. Тамақ. Жақын қалдыңыз. Жақын қалдыңыз. Бірақ бұл жерде үйленудің енді қатысы жоқ. Астың аты? Жақсы, толық жауабын өзім айтайын. Наурыз мейрамында жастардың бір-біріне сыйлайтын тосын сыйлар екен. Ал төртінші сұрағымыз, адам жетінші мүшелде қанша жаста болады? Жетінші мүшелде адам қанша жаста болады? Алпыс үш. Бас барып жауап береміз. Я? Жерұйық тобы? Алпыс бес. Алпыс бес. Алпыс бес, е. Алпыс бес. Мүмкіндік берейік. Сіздер жауаптарыңыз? Так, қырық сегіз. Жетінші мүшелде. Адам неше жаста болады? Алпыс екі ғой. Алпыс екі. Өкінішке орай екі жақтында жауабын қабылдамаймыз. 85 жаста болады екен. Жетінші ма? Жетінші мүше. Келесі, бесінші сұрағымыз. Жетісу арнасындағы Экорейт бағдарламасының жүргізушісі кім? Бағана өздеріңіз айттыңыздар, Жетісу арнасын үзбей көреміз деп. Экорейт бағдарламасының жүргізушісі кім? Жетісу арнасын үзбей көрсек. Өзіңіз жаттастан. Менкі зерделі отбасы. Басқа ғанда жүргізуші бар.
Жауап бар ма? Жоқ. Жауап жоқ. Сіздерде? Жоқ. Жауап жоқ. Олай болса, айтайын жауабын Мадина Айтқалиқызы. Есте болар. Алтыншы сұрағымыз. Тақиялы періште фильмінде Тайлақтың анасының рөлін сомдаған актриса кім? Әмина Өмірзақова. Әмина Өмірзақова. Қошеметтеріңіз. Жетісу тобы. Кішкене жылдамдатыңыздар. Жауап, сұрақтар қиын болып жатыр ма сіздерге? Жоқ, байында. Кейбірім есімізде қалды, кейбірі есте жоқ дейді. Сондықтан жылдамдатыңыздар. Қолыңызды тетікшеге жақын қойыңыз. Ал енді жетінші сұрағымыз, мен қазақпын, мың өліп, мың тірілген деп басталатын өлең жолдарының авторы кім? Ахмет Байтұрсынов. Ахмет Байтұрсынов. Мен қазақ. Мүмкіндік берейік. А, берейік. Мен қазақ, мың өліп, мың тірілген. Сөзге өлең таныстыр, мың тірілген. Мүмкіндіктеріңіз беріп отырмыз. Сіздердің жетісу тобы? Бізде жоқ. Жауап жоқ. Жауап жоқ. Бар ма? Ахмет Байтұрсынов. Міржақып Дулатов. Міржақып Дулатов та емес, Ахмет Байтұрсынов та емес. Бокс, мен қазақпын, мың өліп, мың тірілген өлеңінің авторы Жұбан Молдағалиев. Сегізінші сұрағымыз, Украинаның президенті кім? Ана бала ғой, КВН-ші. Иә, Зеленский. Зеленский, бәрекелді, қошеметтеріңіз. Тоғызыншы, жылқы атасы. Қамбар ата. Жылқы атасы Қамбар ата. Жетісу тобы, сіздерде бір ұпай жоқ әлі. Жылдамдатыңыздар. Оныншы сұрағымыз, Шоқан Шыңғысұлы Уәлиханов қай жылы және қай жерде дүниеге келді? Шоқанымыз Қазақ әдебиет Алматы облысы. Жоқ. Шоқан Уәлиханов қай жылы және қай жерде дүниеге келді? Қай жылы? Жылым. Басшы Қазақ. Иә, жер үйік тобы? 1735 жылы Шығыс Қазақстан Қосмұрын елді мекені. Қосмұрын. 1735 жылы, иә? Жақсы. Еске келмей жатырсыз. Бірақ ауылына тура түстіңіз дағы. Облысына айналып өтіп кеттік. Солтүстік Қазақстан. Аха. Қостанай облысы. Қандай аудан? Жақсы, мүмкіндік беріп көрейік. Аха, берейік, берейік. Сіздерде? Жауаптарыңыз? Бізде жауап жоқ. Жауап жоқ. Бұл жауапты қабылдамаймыз, бірақ ауылын тура айтып тұрсыз. 1835 жылы Қостанай облысы Сарыкөл ауданы Қосмұрын ауылында дүниеге келген екен. Жылы дұрыс, иә? Ал енді 11-ші, 30-ші тамыз қандай күн? Конституция. Конституция күні. 12-ші, химиялық элементтердің периодтық жүйесін құрған кім? Бас. Иә. Менделеев. Дмитрий Иванович. Бәрекелді, қабылдаймыз. 13-ші, 7 көбейтілген 8. Тең болады қанша? Қазір. 56. 56. 14-ші, сұрақ. Үндістанның астанасы қандай? Бас. Қазақстан. Дели қаласы. Дели. Дели қаласы. Қошеметтеріңіз. 15-ші сұрағымызды айттай. Қазақстанның оңтүстік шығысымен шектелесетін мемлекет. Қытай Халық Республикасы. Қытай Халық Республикасы. Міне, сіздерге ортақ 15 сұрақ қойылды. Енді ұпай санды анықтайық. Ал енді, құрметті сайысқа қатысушылар, бірінші кезеңнің қорытындысын айтайық. Жетісу тобы. Сіздерде ешқандай жауап болмады өкінішке орай. Жер үйік тобы 10 ұпайға ие болыпты. 5 сұрағымыз жауапсыз қалды. Енді бізде келесі кезең логикалық сұрақтар. Бұл кезеңді сіздерге айта кетейін.
миға өте пайдалы кезең, өйткені логикалық сұрақ пен жұмбақтар болады. Ендеше, бірінші логикалық сұрақ. Мені ешкім түсінбейді. Неге? Мені ешкім түсінбейді. Неге? Я? Жетсу тобы? Ойымыз, мүмкін, не, мұлқау? Мені ешкім түсінбейді. Мен сабимын әлі. Үм? Мен сабимын. Мүмкіндік берек ба? Берек. Я? Айта ой, қасар, не дейсі? Жануар. Жануар. Қалай жануар? Енді түсінбейді ғой, мөңіресе ешіңіз адамда түсінбейді деген сөз ғой. Ешкі. Бәрекелді, қабылдаймыз. Ол үйдің жануар. Ал енді екіншісі, үйдің ең суық жері қай жер? Бас. Бас. Сырты. Сырты, бәрекелді. Сырты. Үшінші, жүзе алмайтын адам суға түссе қалай шығады? Бас, бар жауап береміз. Жүзе алмайтын. Жүзе алмайтын адам суға түссе қалай шығады? Бас. Я. Құтқарушы көмектесе шығады? Ойланамыз. Бұл логикалық сұрақ. Логикалық сұрақ. Ойланады. Ойланып барып жауап береді. Сүңгіп шығады. Сүңгіп шығады, я? Береміз бе? Мүмкіндігімізді береміз бе? Жоқ әлде жауап береді. Сұрақты қайтан қайталаңыз. Жүзе алмайтын адам суға түссе қалай шығады? Жауап жоқ. Берейді, я, мүмкіндік. Я, жер ек тобы, сіздердің жауап көріңіз. Су боп шығады, жоқ? Су боп шығады, үсті басы. Ал енді, төртінші, ненің көлеңкесі жоқ? Көлеңке? Бас барып жауап көріңіз. Я. Көлеңкенің көлеңкесі жоқ. Ем алла, дейсі. Айтыр дегенде бір қоржынға бір ұпайды салдық ау. Ал енді, бесінші, алфабеттің ең соңғы әрбі. Басамыз, қандай? Қандай әрбі? Айтсын. Я. Ой, ю. Ой. Алфабеттің ең соңғы әрбі. Ең соңғы әрбі. Я. Я. Я ғой. Я. Нақты ғой. Берек мүмкіндік, сіздерді. Ә. Ә? Жүнгіш келіп белгісі. Твердый знак. Кинешкер. Мягкий знак, твердый знак. Олар жоқ, олар. Айта салайын, жауабын алфавиттің ең соңғы әрпі Т. Маған қол соғыңыздаршы. Алфавит деп тұрмын. Ал енді қазір жұмбақтарға кезек берейік. Бір қалтаның ішінде бір неше шар, әрбір шардың өзіндік ұясы бар. Ол не? Қайталай кетейін. Бір қалтаның ішінде бір неше шар, әрбір шардың өзіндік ұясы бар. Ол не? Я, жер ұйықты ба? Аспан мен жылдыздар. Аспан мен жылдыздар. Берейік, мүмкіндік. Сіздерді? Аспан жердің. Тағы да қайталай кеттейін. Бір қалтаның ішінде бір неше шар, әрбір шардың өзіндік ұясы бар. Не болды? Жауап бар ма? Мен ойым жауап тұрғаны, жұмыртқан несі. Жақсы, жауабын айтайын, аспұршақ. Ал енді жетінші, мұздай мөлдір жұмыртқа, жарық берер ұмыртта. Я. Шам? Шам екен, бәрекелді. Сегізінші, бір түкті кілем, бір түксіз кілем. Бір түкті кілем, бір түксіз кілем. Я, жер ұйықты оба. Көлмен жер.
көлмен жер? Жер мен. Енді жер шөп параныды, шөп шына шырық деп тегіз қой соны өттім. Бір түкті келем, бір түксіз келем. Тегіздің ортасындағы... Біреуі бар, біреуінен қателесіп тұрмыз. Мүмкіндік беріп көрек па? Жер мен тас. Қалай дейді? Тас пен жер. Берейге, қырғы ана жер. Берейге. Сіздерді мүмкіндік? Біреу дұрыс болмаса көл мен орман шығар? Сіздерге мүмкіндік беріліп тұр. Осы мүмкіндікті пайдаланып, қоржынға бір ұпай салып жіберетіндей. Мүмкіндік қой бұл. Бір түкті келем, бір түксіз келем. Бір түкті келем, бір түксіз келем. Жақсы, жауабын айтайын. Аспан мен жер. Ал енді, тоғызыншы, сары атым аунаған сайын жерге шөп шықпас. Сары атым аунаған сайын жерге шөп шықпас. Сары ат? Иә, жер ұйықты олы? Құм. Құм. Шөлдің жыл жуы құм. Құмның да шығатын, құмды да жарып шыға береді ау шөптер. Сары атым енді су. Сарадым аунаған сайын не? Енді бұл кейіннен шыққан жұмбақ емес, бұрыннан келе жатқан жұмбақ. Бұны біз енді өз басымыз мектепте өткенбіз. Баспа, айта бер. Айта бер. Қар? Қар. Бір қайтамыз? Сарадым аунаған сайын жерге шөп шықпас. От. Қалай? От. От екен жауабы. Оныншы, жұқа тақтай бөлшегі ұзындықтың өлшемі. Сызғыш. Екінші кезеңнің ұпайын анықтайық. Ал, міне, екінші кезеңнің де ұпай сандарын айтайық. Жетсу тобы, екі ұпай, Жерұйық тобы 5 ұпай. Құрметті сайысқа қатысушылар, бізде үшінші кезең өнер алды қызыл тіл. Бұл кезеңде қазір аналар сайысқа түсет, олай болса балалар аналарыңа орын беріңдер. Ал құрметті аналар, қазір сіздерге ережен айта кетейін, сіздерге қазір бір мақалдың басын айтам, сіздер толықтырасыздар. Түсінікті ғой? Түсінікті. Олай болса, бірінші мақал. Қазанға жоласан күйесі жұғат. Қазанға жоласан күйесі жұғат. Жаман адамға жоласан бәле жұғат. Бәре келді. Қабылдаймыз, қабылдаймыз. Екінші, жақсы адам елдің ырысы. Жаман адам. Жаман адам. Жақсы адам елдің ырысы. Арғарай қалай? Жаман адам. Жаман адам. Ой. Жақсы адам елдің ырысы. Уақытыңыз аяқталды, мүмкіндік береке. Сізде жауап? Бірдемеде жердікі. Бірдемеде жердікі, е? Қандай жердік ол? Сол жердің. Жер боп тұр, е? Жерге байлап қалдық, ба? Жақсы, жаман адам, ой, жақсы адам жердің ырысы. Жақсы адам елдің ырысы. Жауап бар ма? Жоқ. Толықтырайын, жақсы адам елдің ырысы, жақсы сөз жанның тынысы дейді. Тіл, таш шарады? Таш шармаса, бас шарады. Таш шармаса, бас шарады. Бәрекелді, қабылдаймыз. Ал енді төртінші. Тәнім, жанымның садағасы? Жаным,
Жаным арымның садағасы. Міне, тамаша, қабылдаймыз. Бесінші. Ер жігіттің аты жақсы болса, бір бақыт. Алған жары болса, жақсы болса, мың бақыт. Неткен жауаптар мынау тамаша. Қошеме тұрайық. Ал енді мақалдарды осымен тоқтатайықтақ, сұрақтарға көшейік. Күндік дегеніміз не? Күндік дегеніміз не? Күндік дегеніміз не? Күндік дегеніміз не? Қазақ үйдің бір. Ол түндік. Ол түндік. Түндікпен күндікті шатастырмаймыз. Қазақ үйдің бас жағында тұрады, иә? Соны айтайын деп отырмын ғой мен. Бұл да енді соған келеді бірақ. Жауап бар ма? Жоқ. Жоқ, сіздерде. Жауабын айтайын, негде әйелдер басына орай тартатын жаулықтың бір түрі екен. Еске түсті ау деймін, иә. Еске түсті ау деймін. Ұзағынан айттыңыз ғой, деп тұрып. Бәрекелді. Ал енді екінші сұрағымыз. Менің атым Қожа фильмінде Хадиша Майқанованың рөлін сомдаған актриса кім? Білеміз ғой. Мен қайтыс болды ғой осы. Иә. Мұғалім апай болып Қожаға сабақ беріп. Иә, иә. Қожа үшін талай жылап. Иә, Қожа. Хадиша Майқанованың рөлін сомдаған актриса. Оқсына ты Хадиша Мараз. Кинода. Кинода, кинода Хадиша. Сабира Майқанова. Майқанова. Оқсы өмірден озып та кетті. Недавно. Ал енді білмей. Өмірдегі аты кім? Фейсбуктан көріп едім. Ашып жүремін ғой. Сіздерде жауап бар ма? Жоқ, жоқ, жоқ. Жауап жоқ па? Жоқ. Жауабы Раиса Мұхамедиярова. Ал енді келесі. Атаңызға айналған жиренше шешенің жары кім болған? Қарлығаш кімдікі? Апамыз. Жиренше шешен. Арт жаққа қарамаймыз. Арт жаққа қарамаймыз. Қарадық опайдан айырыламыз. Бір, екі, үш. Жер үйік тобы. Жауап. Қарлығаш тек көрем ба? Оқсемес. Білмеймін өтірік айтамын. Жауап жоқ. Сіздерде? Өкінішке орай жауап жоқ. Жауабын айтайын. Қарашаш сұлу. Ал енді, саба дегеніміз не? Саба дегеніміз не? Саба ол жүнді сатады. Нелер түшіп, жүнді соғады. Қымызды не етін ба? Қымызды пісетін. Қымыз пісетін. Бәрекелді. Ал енді, соңғы. Сұрақ сіздерге, зерен деген не? Әшекей бүйім. Әшекей бүйім? Қатыл. Әшекей бүйімға жоқ, қатысы жоқ. Жаулық. Жаулыққа да ешқандай қатысы жоқ. Мүмкіндік берік көрейге? Берік береге. Сіздерден жауабыңыз. Жетісу тобының анасы. Сіз тек басыңызды шайқалдыңыз ғой. Жауап бар ма? Таппадым. Жауап жоқ. Сізде де жауап жоқ. Солай ма? Зерен дегеніміз ағаштан ойып жасалатын қымыз, шұбат құятын ыдыс. Ыдыс екен. Ал енді қазір сіздердің опайларыңызды анықтайық. Аналардың да опай санын айтайық. Жетісу тобы сіздерден ешқандай жауап болмады. Жер үйік тобы 5 сұраққа жауап беріпті.
Ал енді рахмет сіздерге, енді орындарыңызға қайтадан барсаңыздар болады. Ал қазір бізде төртінші кезең тапқан, тапқандыкі. Бұл кезеңде қазір сіздерге таныстыра кетейін. Бірінші, экран арқылы бейне жұмбақ қойылады, ол тек балаларға арналады. Мысалы, бір топтың баласына бейне жұмбақ қойылады, ата-анасы араласпаймыз. Екінші, есеп беріледі, есепті отбасы болып бірге шешеміз. Ереже түсінікті ғой. Жетісу тобынан бастайық, балаға бейне жұмбақ. Құлағы домалақ, көзі домалақ. Томпақып жүрет, қоңыр болат, ақ болат, қара болат. Орманда өмірі сүрет, тауда өмірі сүрет, таттыны жақсы көреді. Иә, не болды? Аю екен, бәрекелді. Қазір жетісу тобының есебін көрейік. 48, қосылған 37, қосылған 65, қосылған 28, алынған 82, алынған 15, қосылған 18, алынған 37. Ойлануға 1 минут уақыт сіздерге. Жетісу тобы, уақыттарыңыз аяқталды сіздерге берілген. Жауабы қанша болды? 24. 24? Солай ма? Ақылдастыңыздар ма? Не болайым. 24. Де? Солай ма? Көрейік. 62 екен. Ал енді, құрметті жерұйық тобы, сіздердің балаларыңызға арналған бейне жұмбақты көрейік, одан кейін есепке кезек береміз. Бейне жұмбақ. Одан қол, одан ала кел, орманда өмір сүреді. Өзі қызыл сары, өзі сондай қол, айла кер, көп етегілі кемпері. Түлкі. Иә? Қалай? Түлкі. Түлкі екен. Есепке қалайсың, Кәусар? Кішкене жақын тұрсам, ачкен болды. Кішкене, былай-былай. Ата-анасы мен бәрілеріңіз ақылдасасыздар. Олай болса, қазір жерұйық тобының есебін көрейік. 112 қосылған 45, қосылған 96, қосылған 17, алынған 29, алынған 63, қосылған 2, алынған 48. Бір минут уақыт кетті.
Уақыт аяқталды. Жер ұйық тобы. Жауаптарыңыз? Қазір-қазір. Жауап қанша болды сонда? Мен де 42 шықты. Да. Мен де 42 шыққан сияқты. 42, е? 42. Совсем уақыт жоқ, е? Көрек. Мен немене шықты? 132 екен. Есептемесі ме? Қошымет. Кейсіз нағыз бұдың шығарат есебет. Иә, бұл кезеңнің ұпай санын... Опай сандарын өзіміз біліп тұрмыз. Бейне жұмбақты балалар тапты, бірақ есепке келгенде екі топта ешқандай жауап дұрыс болмай қалды. Сонымен есеп 1-1. Балалардың арқасында қоржынға тағы бір-бір ұпайдан түсті. Рахмет. Ал енді бізде соңғы кезең, шешуші кезең. Бұл жерде әкелер сайысы, олай болса балалар әкелеріне орын бере қойыңдар. Қазір сен айба тағылшы. Ал Жетісу тобының әкесі енді барлық үмітсізде. Тырыспағымсы. Сіздерге қазір ортақ 10 сұрақ қоям, дұрыс жауап. Бір ұпай болып есептелінеді. Олай болса, бірінші сұрақ. Шекпен деген не? Қазақи киім сыртқы киетін. Шекпен. Шекпен деген. Шапан, шекпен сияқты. Бәрекелді, қабылдаймыз. Екінші. Бұны білуіміз керек. Шалма дегеніміз не? Шалма дегеніміз атты ұстау үшін лақтыратын арқан. Бәрекелді, бәрекелді, қабылдайық. Ал енді үшінші, құрық дегеніміз не? Малды ұстайтын басына шалман әліп алып, ұстайтын құрал. Ұзын құрық, соның басына әлінген жаңағы не? Әлмегі бар, арқан. Тамаша, қабылдайыңыз. Ал енді төртінші, қорқыт ата кесенесі қай жерде орналасқан? Қорқыт ата кесенесі қай жерде орналасқан? Қай өңірде? Нақтылай айтатын болсақ. Қай өңірде орналасқан? Мен жорамалымсы Түркістан. Жорамалымсы дұрыс емес. Қай жақ? Түркістан болды, мүмкіндік берейік. Қай жақ? Тараз қаласында. Тараз қаласында? Өкінішке орай Түркістанда да емес, Таразда да емес, Қызылорда облысы, Қармақшы ауданында орналасқан Жосалы деген кентте. Тамаша. Ал енді бесінші, қазақ халқының тарихындағы тұңғыш кәсіпқой балуан кім болған? Қажымұқан. Қажымұқан, оң айтпас. Ал енді алтыншы, абадан сөзінің мағынасы. Абадан деген сөзінің мағынасы. Абадан деген сөз. Қандай сөз ол? Жер ұйық тобы. Жауап бар ма? Абадан үлкен сандық тәріздес ыдыс шығар. Ыдыс деп шештіңіз, е? Ыдыс емес енді. Ыдыс емес, сандық. Сандық, е, кебеже сандық сияқты. Мүмкіндік берейік, сандықты ұстай тұрыңыз. Сізде? Бізден жоқ негізді ақыз. Жауап жоқ. Жауап. Жауабын айтайын. Абадан деп қасқырдың ең күшті, ең мықтысын айтады екен. Топты бастап жүретін. Ал енді, жетінші, Арыстан баб кесенесі қай өңірде?
Жерик Тоба. Шығыс Қазақстанда. Шығыс Қазақстан. Мен тағы Түркістан шығарса. Нақты ғой, иә? Түркістан. Бәрекелді Түркістанда. Түркістан қаласында. Дәрістіс. Сегізінші, Абайдың анасының есімі кім? Әмені әпі? Зере. Зере. Зере ғой? Әжесі. Анасы. Ол әжесі. Тоғжан. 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 Тоғжан, иә. Мүмкіндік берейік. Анасының есімі? Иә, анасының есімі. Әмені. Әмені. Жақпа. Кім болды? Анасының есімі кім болды? Әжесі Зере. Жауап бар ма? Жауап жоқ сізде? Жауап жоқ. Анасының аты Ұлжан екен. Ал енді 9-шы жер көлемі бойынша 8-ші орында тұрған мемлекет. Иә. Үндістан. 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 Жоқ, дұрысыңыз. 8-ші. 9. 9-ші Қазақстан тұр. 10-ші қателеспесек Алжир. 10-ші Аргентина ғой. Қалай? Аргентина. Аргентина. Ал енді соңғы сұрақ. 8 көбейтілген 6. 48. Иә. 48. 48. Қошеметтеріңіз. Ал енді қазір сіздердің ұпай сандарыңызды білейік. Жетісу тобы 3 ұпай жинапты. Жерұйық тобы 4 ұпай жинапты. Ал енді әкелер, сіздерге рахмет. Орындарыңызға барсаңыздар болады. Сайысқа қатысушылар, сайыс болғаннан кейін бір топ жеңеді, бір топ жеңіледі. Енді жеңіліп жатқан топ еңселеріңіз түспесін. Әлі жассыздар, жарыс алда, сайыстарға, түрлі сайыстарға қатысасыздар, жеңесіздер. Жүлделі орын алып, әлі атақты боласыздар деген үміттеміз. Қазір енді жалпы қорытынды ұпайды айтайық. Жетісу тобы 3 кезең бойынша 6 ұпай жинапты. Жерұйық тобы 25 ұпай жинап, келесі кезеңге жолдама алды. Жетісу телеарнасы ұйымдастырған зерделі отбасы бағдарламасына белсене қатысқан үшін Жетісу тобы марапатталады. Келе қойыңыз. Барынша тырысты. Мынау біздің демеушіміз Гүзел Құлжабаева апайымыздың өзінің жеке туындысынан оқи жүріңіз, біліміңізді одан ары шыңдай жүріңіз. Сіздерді де құрал ақан жібермейміз. Келіңіздер, сіздерге де тура осындай сыйлығымыз бар. Бара ғой. Бұл санамақ. Міне, құрметті көрермендер, бүгінгі сайысымыз осымен тәмәм. Шипажайға жолдама алуға асығыңыздар, келіп қатыссаңыздар болады. Тек жеңісті күндерде ғана жолығайық.